сәлеметсіңдер ме құрметті оқушылар қазақ тілі пәні үшінші сынып 113-ші сабақ сабақтың тақырыбы есептік және реттік сан есім оқу мақсаты есептік және реттік сан есімді ажырата алады сан есім заттың санын ретін білдіретін сөздерді сан есім деп атайды сан есімдерге қанша неше нешінші деген сұрақтар қойылады сан есім есептік сан есім және реттік сан есім болып екіге бөлінеді есептік сан есім заттың нақты санын білдіреді мысалы екі балмұздақ үш шар реттік сан есім заттардың саналу ретін білдіреді олар есептік сан есімге ыншы інші ыншы нші деген жұрнақтар жалғану арқылы жасалады мысалы төртінші сынып жетінші қатар балалар қырық үшінші жаттығу оқулығымыздағы сексен алтыншы бет тақырыбы бойынша ертегінің мазмұнын болжайды ертегіні түсініп оқиды оқулықта берілген сұрақтарға жауап беру арқылы өз ойын білдіреді ажалдан құтқарған асыл сөз ертеде бір хан әскерімен шеру тартып келе жатып сусыз шөлге кездеседі олар шөлден қатты қиналып келе жатқан алдарында қой жайылып жүрген бір қойшыны көреді хан қойшыны алдыртып амандаспастан су қайда дейді су дегенің көлме дейді қойшы өзің қалай қисық сөйлейсің бізге ауыз су керек деп айғайлап мен хан деп қасқиып жатқан бұлақ көргенім жоқ дейді қойшы хан қатты ашуланып неге судың жөнін айтып бермейсің қазір басыңды алғызайын ал мынаның басын деп шендеттеріне әмір етеді қойшы тақсыр хан дат дейді датың болса айт дейді хан мен қой бағып жүрген қойшымын менің басымды алғаныңызды елеп сондай бір жауды жеңіпті деп сіздің батырлығыңызға ешкім дәріптей ме қайта қолында қару жоқ қасында қорғаушы жоқ қойшыны өлтіріпті деп күледі ғой жауына әлі келмеген соң кегін қоласындағы қойшыдан алыпты демей ме аламын десеңіз міне басым деп қойшы тізелеп отыра кетіпті хан сөзден жеңіліп қойшыны босатты ал қойшы судың қайда екенін айтып беріпті хан әскермен бірге қайда тап болды сұрақ хан қойшыдан не сұрады және ол неге ашуланды қойшы ханды сөзде не деп жеңді ертегінің мазмұнын кестеде берілген тақырыптар бойынша талқылаймыз хан мен қойшы ертегінің аяқталуы хан бөлім бойынша сәйкес нөмерін жазып реміз балалар балалар жаттығуды орындап болсақ 44 төртінші жаттығуға назар аударайық оқулықтың сексен жетінші бет мәтінді қатесіз әлі көркем етіп жаз сан есімдерді тауып олардың реттік және есептік екенін ажырат арал теңізі каспийдің шығыс жағында орналасқан көлемі жағынан дүние жүзінде төртінші орын алады тереңдігі 25 бес метрден аспайды бұл жерде сан есімдер қандай балалар дұрыс айтасыңдар төртінші жиырма бес енді сол сандардың реттік сан бе есептік сан есім бе ажыратамыз және астында балалар сөзжұмбақты көріп тұрмыз осынан қазақстанның өзендері мен көлдерінің атын тауып бояйық менің қолымнан келеді есептік және реттік сан есімді ажырата аламын егер ажырата алсақ иә ажырата алмасақ жоқ деп жауап береміз мәтін бойынша тірек сөздерді белгілеу ашық және жабық сұрақтарға жауап бере аламын біз осы тақырыпты түсіндік пе сұрақтарға жауап бере аламыз ба егер жауап беріп барлығын түсінген бала иә ал жауап бере алмай түсіне алмай жатқан балалар жоқ деп жауап береміз балалар үй тапсырмасы балалар кітабымыздың сексен сегізінші бетіндегі қырық алтыншы жаттығу жаңылтпашты оқимыз жаңылтпаштың қатесін түзеп жазамыз құдық күдіксіз құдық суы суық тұнық құдық